Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Сізге доступ берілді, қалай платформаға кіремін деген сұрақтарға жауап болсын. Қараңыздар, сіздердің поштаңызға, сіз жіберген поштаға хат келеді. Вот, міне, «Онлайн платформаға қош келдіңіз». Осыны басасыз. Басқаннан кейін, қараңыздар, «Вы можете войти в свой личный кабинет по адресу», міне, https umida.kz деп кірсеңіздер болды, кіреді. «Введите свой логин, пароль», яғни логин, парольді біз қиындатып сізге бермейміз, бұны автоматты түрде робот, яғни платформа жібереді, иә. Міне, Умида Абдыманапқызы, пароль осындай деп тұр. Міне, парольді былай копировать етіп аласыздар, полный, нүкте белгіліне дейін. Енді осы жақтан, Умида Абдыманапқызы, мына платформа, мына жақтан умида kz деп осы жердің өзінен кірсеңіздер де болады. Болмаса, просто так Сафаримен немесе Хроммен, негізі Сафаримен көбірек шығады. Так, қараңыздар, міне, любой жерден умида kz деп жазасыздар, umida.kz, мінекей, онлайн платформа. И онлайн платформаға кірген кезде, ойбай, не болып кетті мынау? Кешірім сұраймын. umida.kz дейміз. Міне, платформаға кірдік. Кіргеннен кейін «Кіру», «Тіркелу» деп тұр. Тіркелу емес, сіз тіркеліп қойдыңыз. «Кіру» дейсіздер де, логинға, міне, Умида Абдыманапқызы деп қазір бізге жаздым ғой мен, өзіңіздің поштаңызды жазасыз. Қараңыздар, мына жерде жазылып тұр: Умида Абдыманапқызы. Сіз қай поштаны жазсаңыз, gmail.com, mail.ru, яғни соған қалдырады да, и соны жазасыздар: Умида Абдуманапқызы. Так, құпия сөз, міне, құпия сөзге бағана мен копировать етіп алдым, соны «Вставить», «Кіру», міне, «Сохранить пароль». Болды, логин, парольдарыңызды осылай кіресіздер де, сабақтарды кіріп, міне, бірінші сабақ, міне, көрін, 2545 көрілген екен. Мен, міне, новыйдан кіріп отырмын, 0%, ешқандай видео сабақ көрген жоқпын, иә. Міне, сабақты басамын, міне, «Көр», «Для чтения» деп тұр. Вот, міне, енді eBay Pro сабағы, бірінші сабақты ашамыз. Барлығы ашық. Көп адамдар бізде жауап, мынаған тесттер қойған болатынбыз, жауап бере алмағаннан кейін қалдым. Толық ақпараттарды оқып шығасыздар, комментарийлер осы жаққа жазылады. Міне, eBay курс бағдарламасы, eBay әлемдік сауда және ол жерде ақша көп. Міне, Назипа ханым жазыпты: «Тек сабыр мен еңбек керек» деп, полный жазып қойыпты. Комментарий жазасыздар. И жоғары жақта тест сұрақтары қай жерде десеңіздер, мына екіншісін бассаңыздар, көріп тұрғандарыңыз, мына жерде видео, екіншісі вложение, «Сұраққа жауап беріңіз», «Дәптерге жаздыңыз ба?», жауап беру. Яғни осыны жазғаннан кейін келесі сабақ өтетін жасаған едік, бірақ көп адам оны жасай алмады, поэтому ашық жасап қойдық. Осылай кіре бересіздер. Ал сәттілік!